Армалаш шырты эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жұмыс сапарымен Асакаров кентіне барды. Бірқатар шағын және орта бизнес нысандарын аралап, ауданның экономикалық дамуына баға берді. Мектеп асханаларының тағам құрамына мониторинг жүргізетін комиссия шаһардағы білім ошақтарының асханаларын аралап шықты. 7-20-25 бағдарламасы бойынша бастапқы жарнаға қаржысы жетпейтін азаматтар үшін мемлекет жыл сайын 17 миллиард теңге бөлетін болады. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жұмыс сапармен Асакаров кентіне барды. Бірқатар шағын және орта бизнес нысандарын аралап, ауданның экономикалық дамуына баға берді. Аймақ басшысына ауыл тұрғындары мемлекеттік бағдарлама арқылы несиелеу механизмін қолдана отыра, өз ісін қалай оңай ашуға болатыны туралы айтып берді. Мұнда өткен жылдың 90 айында алғашқы супермаркет ашылған болатын. Ол 250 шаршы метр аумақты алып жатыр. Тағы 100 шаршы метр бөлек тұрған қоймалар. Дүкен иесі биылғы жылы шағын несие алып, өз мейманханасын ашуды да жоспарлап отыр. Ал супермаркет сөрелерінен Қарағанды және Павлодарда жасалған шұжықтарды жергілікті жерде өсірілетін көкөністер мен осы кентте пісірілетін нанды көруге болады. Не выше, чем в других магазинах. У нас есть. Азық-түлік бағасы кенттегі басқа да дүкендердегідей. Әлеуметтік сөре бар. Ондағы тауарлардың құнына небәрі 5% үстеме баға қосылған. Бұл біздің маркетингтік қадамымыз болады деп шештік. Келесі нысан алтын астық диірмен кешені. Ол 2016 жылы ашылған болатын. Жаңа қожайын мұнда күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп, Түркияда жасалған арнайы бактар сатып алған. Мұнда айына шамамен 3000 тонна ұн шығарылады және Қазақстанның қалалары мен шетелге өнім жеткізіліп отырылады. 2018 жылы мен небәрі 6% мөлшерлемемен мемлекеттік бағдарлама бойынша 150 миллион теңге көлемінде несие алдым. Бұл қаражат өндірісі жетілдіріп, жұмыскерлердің жалақысын 20% көтеруге жетті. Енді олар орташа есептегенде 120 мың теңге алады. Кәсіпорында барлығы 70 жұмыскер бар. Сондай аймақ басшысы Ерлан Қошанов Асакаров ауданының жұмыспен қамту орталығының қызметімен де танысып қайтты. 2018 жылы мұнда сұранысқа ие мамандықтар бойынша 85 адам қайта даярлық оқуынан өткен. 133 адам бастау бизнес бағдарламасы бойынша оқудан өтіп, шағын несие алып, өз істерін бастап кеткен. Облыс әкімі ауданның тіршілігіне көңілі толып, елбасының жолдауы аясында шағын және орта бизнеске барынша көмек көрсетуді тапсырды. Ажырқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінде республика бойынша мектеп асханаларында оқушыларға берілетін арнайы стандартты ас мәзірі бекітілген. Енді барлық орта білім беретін мекемелер осы тағам рационын сақтауы тиіс. Қаламыздағы мектеп асханаларының тағам құрамына мониторинг жүргізетін комиссия шаһардағы білім ошақтарының асханаларын аралап шықты. Иманқұлов жеке кәсіпкерлігі 92-ші гимназия асханасын 10 жылдан бері жалдап, оқушыларға ыстық тамақ дайындап жүр. Әзірге тұтынушылардан ешқандай шағым түспеген. Бүгінде мектепте 50-ге тарта оқушы ыстық тамақпен қамтылған. Мектеп ішінде асхананың тағам рационын тексеріп отыратын комиссия айына 2 рет бақылап отырады. Жалпы тамақтанудың сапасын қадағалау мақсатында комиссия құрылған. Ата-аналар бар арасында тамақтанудың сапасын қадағалау, мониторингтау комиссиясы деп аталады. Бұл комиссия айына 2 рет, яғни айдың басында, айдың соңында осы асхананы тексеріп шығады. Яғни тамақтың сапасын қалай келген, жынағы әрбір тамақтың, яғни продукцияның сертификаты бар ма, жоқ па деген сияқты мұны сертификаттары барлықтары бар ұсынып отырады келген тағамдардың. Қала мектептері асханаларының тағам құрамына мониторинг жүргізетін комиссия бүгін шаһарымыздағы 41-92-93 мектептердің асханаларында болды. Комиссияға қалалық білім бөлімі мамандары, мәслихат депутаттары, ата-аналар қоғамдастығы, Нұр Отан партиясының өкілдері мен тәуелсіз ұйым мүшелері кірген. Шаһарымызда 78 жалпы білім беретін мектептің асханалары жұмыс атқарып тұр. Жыл басынан бері білім мекемелерінің асханаларын тексергенде кейбіреуінің құжаттары дұрыс емес, санитарлық талаптарға сәйкес келмейді. Тағам құрамында жеміс-жидек аз болады.
Арендаторларға көбіне мысалынды ескерту жүргізіліп жатқан жағы балаларға тамақ беру барысында фруктыны тезірек, жеміс-жидекті көбірек қолдану жөнде ескертулер айтылды. Сонымен қатар асханалардың санитарлық жағдайларын тиісті қадағалау әр уақытта жүйелі түрде осында кемшіліктер айтылып жатты. Онымен қоса енді асхана жұмысы болғандықтан ыдыс аяқтар болады. Шыныды саяқтардың жаңаға көптеп жиілеп сыну ойткені көпшілік жүрген жерде енді қайткенде де болып кездесіп жатат. Мені осы тарапынан ескертулер айтылды. Негізінен қала бюджетінен әлеуметтік қорғалмаған отбасылардың балалары тегін тамақтанат немесе жеңілдік беріледі. Қазіргі уақытта осындай 3000 астам оқушы тегін тамақпен қамтылған. Балалар тамақтанатын орында тағам рационы әлеуле тұрады. Талапқа сай болмаған мектеп асханалары қайта тексеріледі. Егер де асхананы жалғалатын мекемелер ескертілген талаптарды орындамаса, онда олар келесі жолы байқауға қатыстырылмайды. Тіпті лицензиясы алынып қоюы да мүмкін. Сондай-ақ мемлекеттік және жекеменшік әріптестік ретінде Қарағандыдағы мектеп асханалары жаңғыртылып жатыр. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды Дубовка тас жолында болған жол көлік оқиғасы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды. Алдын ала болжам бойынша Мазда маркалы көліктің жүргізушісі темір тұлпардың тізгініне ие бола алмай жолдың қарсы бетіне шығып, Газель автокөлігіне бетпе-бет соқтығысады. Салдарынан жеңіл көліктің жүргізушісі оқиға орнында көз жұмды. Тағы екі адам түрлі жарақаттармен емханаға жеткізілді. Аталған жол көлік оқиғасы бойынша тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр, қорытындысы бойынша процессуалдық шешім қабылданатын болады. Қаламызда қоқыс тасыйтын көліктің жүргізушісі жол ережесін бұзып, маршруттық автобуспен соқтығысты. Салдарынан қоғамдық көлік жақын маңдағы мектептің ауласында тұрған төрт көлікті жанай соғып, білім беру мекемесінің қоршауына барып бірақ тоқтаған. Оқиға орын алған сәтте автобуста 15 жолаушы болды. 35 жастағы әйел адам мен коммуналдық қызмет көлігінің жүргізушісі түрлі жарақаттармен емханаға жеткізілді. Полиция департаменті аталған факт бойынша әкімшілік хаттама толтырылғанын мәлімдеді. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жеті 2025 бағдарламасы бойынша бастапқы жарнаға қаржысы жетпейтін азаматтар үшін мемлекет жыл сайын 17 миллиард теңге бөлетін болады. Қомақты қаражат сертификат ретінде қарастырылған. Индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі үкімет әр отбасының жеке баспанасы болу үшін осындай қадамға барып отырған жеткізді. 7-20-25 мемлекеттік бағдарламасына қатысуға бел буып, бірақ бастапқы жарна 20% көлемінде қаржысы жоқ. Азаматтардың енді пәтер алуы 10 ай болмақ. Мемлекет жеңілдік жасау үшін жыл сайын 17 миллиард теңге қаржы бөледі. Әр облысқа 1 миллиардтан келетін қомақты сома ақшалай емес сертификат ретінде таратылмақ. Ал оның кімдерге және қалай үлестірілетінін жергілікті билік шешетін болады. Мы дали право акиматам, что они должны определять. Біз заңға өзгеріс енгізіп жатырмыз. Бұл құнды қағаздарды әкімдіктер беруін құжатқа енгізбек ниеттеміз. Олар өздері бұл тұрғын үй сертификаттарын жас отбасыларға немесе сұранысы мол маман иелеріне бере ме? Оны жергілікті билік өздері шешуі тиіс. Бұл міндет әкімдік пен мәслихатқа жүктелмек.
Өткен жылы еліміз бойынша 100 мыңға жуық отбасы қоныс тойын тойлады. Ал 2 мыңнан астам әскери қызметкер мемлекетте несие алып, пәтерге ие болды. Алайда тұтынушылық қарызы бар қазақстандықтар ипотекалық несие ала алмайды. Несие бюросын айтуынша 6 миллионға жуық адам телефон мен тұрмыстық техникаларды несиеге сатып алған. Нәтижесінде қарыз алушының төлем қабілеттілігін есептегенде баспана сатып алу үшін ақшасы жеткіліксіз болады. Норма бойынша ипотекалық төлем отбасылық табысын жартысынан аспауға тиіс. Ажырқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шамалығына айырмашылықпен қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы Тюменнің Рубин командасынан жеңіліп қалды. Қонақтар қарағандылық хоккейшілермен өз алаңында кездесті. Ойынның тағдыры соңғы матчта шешілді. Алғашқы 20 минутта Сарыарқа шабуылдауда болды. Қарсылас команданың қақпасынан бірнеше мәрте қауіпті соққы жасады. Алайда Тюмендік қақпашы жерлестеріміздің 14 соққысының бәрін қайтарып үлгерді. Ал екінші ойын бөлігінде Сарыарқа ойыншылары тамаша 2 мүмкіндікті де қалт жіберіп алды. Ал соңғы 3-ші кезеңде Рубиннің шабуылшысы қарағандылық Кирилл Тамбиевке қарсы дөрек ойнап, айып шайбасы соғылды. Жерлестерімізге тағы бір жақсы мүмкіндік туғанмен шайбаны Тюмендіктердің берік қорғанынан өткізе алмады. 3-ші ойын кезеңде Рубин хоккейшілері белсенді қимылдады. Нәтижесінде ойынның аяқталуына 5 минут қалғанда Сарыарқа қақпасына шайба соқты. Жерлестеріміз ойын біткенше қанша тырысқанымен есепті теңестере алмады. Бұл сапарымызда барлық ойынымыз сәтті болып, турнирлік кестеде үздік 16-лыққа енген құрамаларға қарсы кездесу өткіздік. Командада күшті хоккейшілер жиналып, лиганың көшбасшылар тобында келеді. Біздер дайындалдық, осынау ойында да не болатынын білдік. Тапсырма бойынша қарсыластың соққысын тойтарып, оларға мүмкіндікті бермеуге тырыстық. Әрине ойлағанымыздың бәрі болған жоқ. Қақпашыға ризамын. Бізді жеңіске жетеледі. Сондай-ақ жігіттер де жарады. Барынша айқасты. Рубин, жеңістеріңізбен гол салатын өте жақсы мүмкіндіктер болды. Алайда шайбаны қақпаға енгізе білу қажет. Қарсыластың қақпашысы шебер ойыншы екендігін дәлелдеді. Бәрі жақсы, тек нәтиже төмен. Әрине ойының бұлай аяқталғандығы өкінішті. Жігіттер шайба соға алмады. Сондықтан біздің дайындығымызда кемшіліктер бар. Бәрін қайта көреміз, айналысамыз, келесі матчқа дайындаламыз. Біз бүгін мықты командамен кездесу өткіздік. Келесі қарсыласта чемпионат лидері. Сарыарқа командасының жаттықтырушысы айтқандай, келесі кездесетін қарсылас питерлік СК Нева клубы. Спорттық ұжым бүгінде турнирлік кестеде 2-ші орында тұр, ал Қарағанды клубы әзірге 13-ші орында. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы, егерде қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, сау-саламатта болыңыздар.